Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртауда 83 отбасы баспаналы болды. Жаңа пәтерлердің кілтін облыс әкімі Ерлан Қошанов табыстады. Қарағандыда кәсіпкерлер мен билік өкілдері даулы жер аумақтарының тағдыры туралы ортақ шешімге келді. Әнші композитор Ақан Сері Қорамсаулының 175 жылдық облыс көлемінде тойлануда. Қаламызда мерейтой аясында дәстүрлі ән орындаушылар арасында байқау ұйымдастырылды. Бүгін Теміртауда 83 отбасы баспаналы болды. Жаңа пәтерлердің кілтін облыс әкімі Ерлан Қошанов жеке өзі табыстады. Сондай-ақ металлургтер шаһарында жұмыс сапарымен барған аймақ басшысы жаңа аймақтық полиция пунктінің қызметімен танысты. Бұл құқық қорғау органдарының ашық форматта жұмыс жасайтын облыстағы алғашқы нысан болып табылады. Бұл күні қоныстой иелерінің қуанышында шек жоқ. Көп қабатты тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған. Жаңа пәтердің кілтін облыс әкімі Ерлан Қошанов өзі табыстады. Теміртау қаласында тұрғын үй мәселесін шешу жұмыстары одан әрі жалғасатын болады. Аймақ басшысы баспанаға ие болған жанұяларды қоныстоймен құттықтады. Теміртаудың дамуы елбасымыздың ерекше назарында екенін білесіздер. Оны таяуда ғана елбасымыз осы Теміртауда болғанда айрықша сезіндіңіздер деп мен ойлаймын. Жалғыз бұл тұрғын үй емес, тағы да көптеген әлеуметтік көп жылдан бері шешілмей келе жатқан мәселелерді елбасы осы Теміртауда шешімін тауып кетті. Әрине, ең үлкен мәселе әр адам үшін ол баспана. Сол баспана міне бүгін нұрлы жер бағдарламасы бойынша міне Теміртауда көп жылдан бері үй салынбап еді. Міне осы бір үйді бүгін бастап отырмыз, бұның әлі жалғасы келесі жылдарда болады. 1-2 және 3 бөлмелі пәтерлер түрлі әлеуметтік осал топтардың өкілдеріне, мемлекеттік тұрғын үй қорынан пәтер алуға кезекте тұрған жетім өскен жастар мен бюджеттік ұйымдардың қызметкерлеріне берілді. Ұзақ уақыт күтіп, үміт түзе бастағанда берілген бұл мүмкіндікке сенер-сенбестерін білмеді. Жыл сайын біз кезектерімізді күтіп жүреміз. Қаншалы орынға жылжып отырғанын айтып отырады. Сосын өздері хабарлады. Біз сол сәттен бастап қуаныштымыз. Енді өзіміздің үйіміздің болатынына өте қуаныштымыз. Қоныстой иелерін құттықтап болған соң Ерлан Қошанов Қазақстандағы алғашқы полиция бекетінің ашылуына барды. Шыныдан салынған бекет құқық қорғау органдарының ашықтығы мен халыққа жақындығын білдіреді. Сондай-ақ мұнда тұрғындарға құқықтық және консультативтік жәрдем көрсету бойынша қабылдау жүргізілетін болады. Аймақтық пункттің бұлай ашық түрде салынған себебі халыққа жақын болу мақсатында осылай салынды. Аймақтық пункте отырып алып, бүкіл бөлімдермен тікелей информацияларды алмасуға мүмкіншіліктер пайда болды. Және де бұл аймақтық пункттің ерекшелігі 24 сағат жұмыс істейді. Бұл жерде жол патрульдік полициясы да отыр, служба провация да бар, және кәмелетке толмаған жастардың инспекторлары да бар. Жаңа ғимараттың құрылысына қаржы облыстық бюджеттен қарастырылған. Болашақта тағы полиция пункттері салынады деген жоспарда бар. Бекет 6 қызметті кабинеттен құралған. Әжірқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бұдан бөлек аймақ басшысы Ерлан Қошанов бүкіл қаланы жылумен қамтамасыз ететін нөмірі 2-ші жылу электр стансасына барды. Онда облыс әкімі қазандықтар мен турбиналардың жөндеу жұмыстарын сұрады. Өткен жылдың қаңтар айында Теміртаудағы нөмірі 2-ші жылу электр орталығының жылыту қазандықтары істен шыққан болатын. Болашақта мұндай жағдай қайталанбауы үшін станса үнемі билік қадағалауында тұр. Жұмыс сапары барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов 2-ші қазандықтың жұмыс туралы сұрады. Биыл жөндеу жұмыстарына 3 миллиард 600 миллион теңге бөлінген. Аймақ басшысы ArcelorMittal Теміртау компаниясының жетекшілеріне жұмыстардың мерзімін жеделдетуді, ал өзінің қарамағындағыларға 3 күн сайын жағдайды баяндауды тапсырды. Добавьте людей, бригады. Адамдарды қосып, бригадалар жинап, жұмысты тездетіп бітіріңіздер. Соңғы мерзім 5-ші желтоқсан болсын. Сол күні осында жиналатын боламыз. Ал оған дейін әрбір 3 күн сайын маған ақпарат беріп отырыңыздар.
Ал Қарағанда кәсіпкерлер мен билік өкілдері даулы жер аумақтарының тағдыры туралы ортақ шешімге келді. Бұл туралы кәсіпкерлік мәселелер жөніндегі комиссия мен инвестицияларды жұмылдыру және аймағымыздағы инвестициялық климатты жақсарту бойынша кеңестің бірлескен отырысында айтылды. Кезінде қала құрылысы құжаттарынан тыс берілген жер телімдері кедергі тасқа айналған болатын. Ол кезде қаланың бас жоспары мен нақты жоспарлау жобалары әлі бекітілмеген. Сол себептен де кәсіпкерлер ұзақ уақыт бойы өз жобаларын жүзеге асыра алмаған еді. Облыс әкімі Ерлан Қошанов мәселені естіп, бизнесті қорғады. Аймақ басшысы жыл соңына дейін осыған ұқсас әрбір жер телімі бойынша мәселені шешуді тапсырды. Олардың саны бүгінде 100-ден асып кеткен. Благодаря данной работе наши предприниматели уже приступили. Біз кәсіпкерлер палатасымен бірге отырып, ол учаскелердің тізімін анықтадық. Олардың әрқайсымен бірлесе отырып шешім қабылдап жатырмыз. 16 жер телімдері бойынша қазіргі іс жүзіндегі нақты жоспарлау жобаларына өзгерістер енгізілді. Олар жаңа қала, оңтүстік шығыс, Першахтинск аумағында және де қазіргі таңда бизнесмендер өз жобаларын жүзеге асыруға кірісе алады. Саябақтар мен гүлбақтарда орналасқан тағы 17 жер учаскелері бойынша да ортақ шешім табылды. Кәсіпкерлер болса, олардың орнына басқа жер телімін алуға келісімдерін берді. Мәселен, билік өкілдері саябақ аумағында орналасқан 1 гектардан астам жер телімін коммуналдық меншікке қайтарды. Сегодня большой земельный участок был. Келіссөздер ұзақ жүргізілді. Компания тұрғын үй мен әлеуметтік нысандар салғысы келген. Алайда біз ортақ мәмілеге келіп, алдағы уақытта белсенді түрде құрылыс жүргізілетін жаңа орталық аудандарда жер телімі берілді. Ал мемлекет есебіндегі жер телімдері мәдениет, демалыс саябақтары мен гүлбақтар басқармасына қайтарылды. Енді ол аумақ жалпыға ортақ қоғам пайдаланатын жер ретінде заңдастырылды және де сатылымға берілмейді. Кеңес отырысында билік өкілдері мен кәсіпкерлер арасында өзара түсіністік бар айтылды. Сондай осыған ұқсас жағдай туралы өтініш жасамаған бизнесмендер қала әкімдігіне немесе кәсіпкерлер палатасына жүгінулеріне болады. Ажырқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағанды қалалық мәслихатының депутаты Сергей Николаевич Ватько дүниеден озды. Сергей Ватько 1976 жылы Осакаровка ауданы Молодежный кентінде туған, тау-кен инженері және заңгер мамандықтарын игерген. 2014 жылдан бері Бекем Плас және Каз Плас компаниялар тобының бас директор қызметін атқарып келген. Халық қалаулысы қалалық мәслихаттың 6-8 шақырылымдарында депутаттыққа сайланды. Марқұмның артында жұбайы 3 баласы қалды. Азаматтақтық сапарға шығарып салу рәсімі қазанның 1 сағат 11 жарында Сартовы көшесінің қиылысы 61-5 мекен жайы бойынша Триада компаниясында өткізіледі. 1-ші Қарағанды телеарнасының ұжымы да марқұмның жақындары мен таныстарына қайғыра көңіл айтады. Сыбайлас жемқорлықпен күресу еліміздегі өзекті мәселелердің бірі. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қарағанды технология және сервис колледжінде мемлекеттік қызмет көрсету стандарты сыбайлас жемқорлықты барынша азайту кепілі атты Brain Ring зияткерлік сайысы өтті. Оған колледж студенттерінен құралған 20-дан астам команда қатысты. Brain Ring ойыны биыл 2-ші рет ұйымдастырылып отыр. Үш кезеңнен тұратын сайысқа қатысушы әр топтың құрамында 6 адамнан бар. Жарыс ережесіне сай үміткерлерге сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес заңы негізінде сұрақтар қойылып, әр дұрыс жауап 5 ұпаймен бағаланды. Сайыс қорытындысы бойынша Қарағанды жоғары политехникалық колледжінің жігер тобы 3-ші орында, Қарағанды қаласының болашақ маңызды білім беру колледжінің студенттерінен құралған Қайсар тобы 2-ші орынды иеленсе, Қарағанды технология және сервис колледжінің Эйфория тобы жеңіске жетті. Ұйымдастырушылар жеңімпаздарды алғыс хаттармен марапаттап, боулинг ойын орталығына арнайы сертификаттарды табыс етті. Біз бұл сайысқа аз деген уақыт дайындалмадық. Ұстазымызбен көп уақыт дайындалып, өзіміз сұрақтар әкеп, жан жақтан жинап, көп жетілдіріп, санамызды, ойымызды, логикамызды бүгінгі сайысқа міне дайын болып, нақты сеніммен келдік. Сол сеніміміз ақталды, біз жеңімпаз атандық. Аталмыш ойынның басты мақсаты жемқорлыққа қарсы күрестің тиімділігін арттыру. Құқық бұзушылықтың алдын алып, жастар арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес заңын насихаттау болып табылады. Жыл сайын өткізетін бұл сайыс жемқорлықпен күресті күшейтіп қана қоймай, студенттердің ойлау қабілетін де арттырады, дейді ұйымдастырушылар. Тақырыпта көрсетілген мемлекеттік көрсетілген қызметтердің стандарты сыбайлас жемқорлықтың азайтудың кепілі деп көрсетілген. Өйткені қаншалықты біз қызмет алушымен қызмет берушінің арасындағы қарым-қатынасты тоқтатсақ, контакт азайтсақ,
бұл жемқорлықтың азаюына ықпал етеді. Фатима Құлтаева, Айдын Жақанда, Сыншайын, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әнші композитор Ақан Сері Қорамса ұлының 175 жылдығы облыс көлемінде тойлануда. Қаламызда мерейтойына дәстүрлі ән орындаушылар арасында байқау ұйымдастырылды. Өнер бәйгесіне 21 үміткер қатысып бақтарын сынады. Әудем жер атты облысық дәстүрлі ән байқауының екінші кезеңіне бағы мен бабы оза шапқан 14 қатысушы ғана іріктеліп өтті. Дәстүрлі ән өнерін насихаттауда мақсат еткен шара облыс көлемінде осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Біздің жалпы мақсатымыз осы Аханның халыққа беріп кеткен тамаша әндерімен қоса ұлттық дәстүр салты тілді насихаттаудағы дүниені жастардың бойына сіңіріп, соны біздің осы болашақ жастарға бойына сіңіру, осын насихаттау. Байқауға облысымыздағы қалалар мен аудандарынан үміткерлер жиналды. Жезқазған шаһарының намысын арқалап келген Алмагүл Қаратаева алғашқы кезеңнен өтудің өзі оңайға соқпағандығын айтады. Бұл конкурс жайлы біздің колледжге заявка келді. Сол арқылы біз білдік. Және де менің осы дәстүрлінде облыста араласатын достарым арқылы осы конкурстың болатынын естідік. Конкурсқа қатысып жатқан барлық қатысушылар өте мықты, жақсы дайындалған. Барлығына сәттілік тілеймін, барлығына жеңіс тілеймін. Әділ қазылар алқасының мүшелері биылғы қатысушылардың барлығы жақсы дайындықпен келгендігін айтып, жоғары баға берді. Алуан-алуан жүрік бар әліне қарай шабатын дегенде барлығы жақсы. Мына Есілдің жағасы Астанадан келіп жатқан әнші балалар, жақсы балалар барлығы жақсы. Мына осы жақтан Тәттімбетті бітіріп кеткен балалар біздің. Ұйымдастырушылар келесі жылы Сәкен Сейфуллиннің 125 жылдығына арналған конкурс ұйымдастыруды көздеп отыр. Шара соңында қатысушыларға жүлделі сыйлықтар мен алғыс хаттар табысталады. Бас жүлде қоры 100 мың теңге, бірінші орынға 80 мың, екінші орынға 60 мың, үшінші орынға 40 мың теңге сыйлық беріледі. Шолпан Амантай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Ұлытау ауданының аумағында киесіне қарамай киіктерді қырған браконьерлер ұсталды. Заңсыз аңшылықпен айналысқан күдіктілерді құрықтау барысында екі автокөліктің салонынан атып алынған ақбөкендер табылған. Қазіргі уақытта тергеуге дейінгі тексеріс жұмыстары жүргізілуде. Табиғатты қорғау полициясының қызметкерлері Охотзоопро мекемесінің инспекторларымен бірлесе Қызылорда облысының 4 тұрғынын ұстады. Оқиға болған жерге тез арада Ұлытау ауданының ішкі істер басқармасына жедел тергеу тобы шақырылған. Тексеріс амалдары барысында екі автокөліктен айғақ заттар табылып, тиісті сараптамалар тағайындалды. Айыпталушылар бұл заңсыз әрекеттерін мойындады. Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің табиғат қорғау полиция бөлімінің қызметкерлері кезекті іздестіру іс-шараларын өткізу барысында Қарағанды облысының территориясынан заңсыз аң аулаушылар ұсталды. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Күдікті тұлғалардың кінәсі расталған жағдайда түрме мерзімінен бөлек олардың әрқайсысы табиғатқа келтірген зияны үшін барлық материалдық шығындарды төлеу жазасымен жауапқа тартылады. Сондай-ақ олардың Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексін 339 бабы бойынша 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылатындары да айтылды. Асем Қажыбек, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарға хоккей клубы кезекті кездесуін жеңіспен аяқтады. 30 қазан күні Қарағанды арена мұз айдында жерлестеріміз ресейлік Саров командасын 2-1 есебімен жеңді. Еске сала кетейік, бұл нәтижеден соң арқа жігіттері турнирлік кестеде 14-ші орынға орналасты. Сарыарқа хоккей клубы бұл кездесуде тамаша ойын өрнегін көрсете білді. Бәсекенің алғашқы сәттерінен бастап айдын иелері бірнеше ұтымды шабуылдар жасап үлгерді. Нәтижесінде жерлестеріміз алғаш болып есеп ашты. Көп ұзамай Александр Борисевич Саров командасының қақпасын екінші мәрте бағындырып, есепті еселей түсті. Ойынның екінші бөлімінде жерлестеріміз белсенділік таныта алмады. Ал Саров жігіттері болса ұтымды шабуыл ұйымдастырып, есепті 2-1 есебіне қысқартты. Таблодағы 2-1 есебін қос команда ойыншылары қанша тырысса да өзгерте алмады. Осылайша бұл кездесу кеншілер командасының пайдасына шешілді. Біз бұл ойыннан жақсы нәтиже күткен едік, алайда біз ойлағандай болмады. Қарсылас команда бізден әлдеқайда мықты екендерін дәлелдеді. Бірақ та біз бұл көрсеткішпен тоқтап қалмаймыз, керісінше дайындығымызды жалғастырамыз.
Алдымен команда ойыншыларын жеңіспен құттықтаймын. Ойын жайлы айтатын болсам, жігіттер барлық қойылған талаптарды орындады. Әрине қателіктер де болды, бірақ сонда да жеңіске жеттік. Ендігі мақсат келесі ойынға жақсылап дайындалу. Кезекті кездесуді жеңіспен аяқтаған Сарыарқа хоккей клубы турнирлік кестеде 14-ші орынға орналасты. Жерлестеріміздің келесі кездесуі 2-ші қарашада Рязань командасына қарсы өтеді. Фатима Қылтаева, Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.